Қолқаны қапқан иістен тұншығып жатырмыз. Осылай деген Цилковский 6-1 мекен жайының тұрғындары арнамызға өз шағымын жеткізді. Аталған үйде кәріз жүйесі істен шығып, жертөле нәжіске толған. Толығырақ сюжетте. Цилковский 6-1 мекен жайында орналасқан үйде кәріз жүйесі жиі істен шығады. Өткен ғасырдың 80-ші жылдары салынған тұрғын үйдің кәріз құбырлары ескіріп, жертөлесі нәжіске толған. Қолқаны қапқан иістен әбден мезі болған жұрт, екі аптадан бері қолаңса иістен қорлық көріп жүр. Боқтың ішін ішке жатырмыз. Бес бүтін подвал боқтан толып тұр. Мына себебі ана шұңқыр бітеліп қалған, кіресі астынан қазып, ол мына қисайып құлап, ана үйден шығатын нечистоттың трубасын или майыстырып тастады, или сындырып тастады. Енді бүтін нечистоттың бәрі подвалға кетіп жатыр. Соны енді кеше осы екі жұма болды аршытып жатырмыз, тазалаттырып жатырмыз. Бүтін подъездің есігі ашық тұр, бүтін подвалдың есігі ашық тұр. Сонымен мінекей отырмыз. Пәтер иелері тұтыну кооперативі төрағасының айтуынша, өткен жылы кәріз жүйесі құбырлары ауыстырылып, ағымдағы жөндеу жүргізілген. Мәселенің түп тамыры кәріз құдығында, яғни құдық қабырғасы құлап, бітеліп қалған. Батыс арнасына хат жаздық, 23 жыл жаздық, осы бір жұма бұрын тағы да жаздық. Келіп жөндеп берулерін құдықтайыр бастауын. Енді кетпей жатыр іштегі кәріз жүйесі, сулар, лас сулар. Енді ойлап отырмыз, енді жақын уақытта қолға алатын болар батыс арнасы. Не арқылы фотоларын жіберіп жатырмыз, арыз жаздық. Су құдық жөнделсе ешқандай проблема болмайды. Батыс су арнасы хатқа үн қатып мамандарын жіберетін болса, пәтер иелері кооперативі қызметкерлері жұмысты соңына дейін жеткізуге дайын. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы.